Ассалаумағалейкум! Бүгінгі тақырыбымыз – автоматты ажыратқыш. Автоматты ажыратқыш дегеніміз коммутация жасайтын аппарат. Мынандай аппарат. Бұл аппарат тоқ үстінен келеді және кетіп бара жатқан кезде осыны қосып айырады тоқты. Бұл тек просто қосып айыратын нәрсе емес, әрине. Бұны қосқан кезде бұл автомат түрде айыра алады белгілі бір жағдайларда. Ол жағдайлар – қысқа тұйықталу және перегруз. Бұл автоматта екі защита болады осындай: қысқа тұйықталуды айырады және перегрузды айырылады. Бұл аппарат үйде тоқ жүргізген кезде сол тоққа керек нәрсе. Үйдегі проводкада қысқа тұйықталу болған кезде, ол проводка қысқа тұйықталудың салдарынан өртеніп кетуі мүмкін немесе үйде сол проводкалерде перегруз болуы мүмкін. Сол перегруздың кесірінен тоже проводка күйіп кетуі мүмкін. Сол нәрседен қорғайды. Сол үшін үйдегі монтаждарда және де басқа жерлерде де автоматты ажыратқыш орнату керек болады. Осы автоматты ажыратқыш арқылы біздер проводканы сақтап қаламыз. Ода екі защита: перегруз және қысқа тұйықталудан сақтайды.